Ашық жобасы арқылы ПТР тестінің оң нәтижесімен жүрген 3,5 мыңнан аса адам анықталды. Үкімет басшысы Асқар Мамин мобильді қосымшаның үздіксіз қызметін қамтамасыз етуді және ел аумағында жаппай таратуды тапсырды. Елде коронавирус жұқтырғандар саны азайып, эпидахуал біршама тұрақталып келеді. Соңғы аптада COVID жұқтыру жағдайы 20% азайды. Сәйкесінше инфекциялық және реанимациялық төсек орындар жүктемесі төмендеп келеді. Сақтық шараларына мән берудің және вакцина салдырған тұрғындар қатарының артуынан осындай оң өзгерістер бар. Бүгінге дейін азаматтарға 3,2 миллион доза екпе салынды. Первым компонентом привита 2 131 000. 2 100 000-нан астам адам бірінші компонентін, 1 000 000-нан астам адам екінші компонентін алды. Жалпы егу пункттеріне вакцинаның саны жеткілікті. Бірінші компоненттің 330 000, екіншісінің 811 000 дозасы бар. Премьер-министр Асқар Мамин вакцина санын арттыруды тапсырды. Осы айда тағы 4 миллион компонентпен қамтылу керектігін айтты. Денсаулық сақтау мекемелерінің әкімдіктері маусымда вакциналау қарқынын елеулі түрде арттыру керек. Вакциналау паспортын ашық қосымшасына енгізу керек. Жалпы, ашық қосымшасы ел аумағында кеңінен пайдаланылуы керек. Қазір оны жүктеп алғандар саны 2 миллионға жуықтады. Ал қосымшаны орнатып, кәсібін жүргізіп отырғандар қатары 10 000-ға жетті. Енді жобаны қызмет көрсету секторына да енгізу тапсырылды.